Бисмилля сөз бас еді мұсылманда, ұшырма бастан бақыт құсымды Алла. Қуансам шүкір айтып бір Аллаға, жәрдем сұрар пендемін қысылғанда. Шығарып шын ақынның ғажап үнін, жырға пейіл бұрайын таза бүгін. Армысың алталашым алдымдағы, сәлем беру басты салты қазағымның айылы. Мен өзім ақындардың еліненмін, жетісу жер жәннаты жеріненмін. Оюлы әтем шапан киіп шықтым, салтымен сәнге құмар серілердің. Қызыл тіл ұл өнердің құрал екен, тақырыпқа онды өлең құрап өтем. Байқағанға қазақтың бар өмірі, негізі салт дәстүрден тұрады екен. Әр салттың мазмұны бар неткен ғажап, бақытты батаменен өскен қазақ. Келіні босанғанда қалжа сойып, кіндігін туған жерде кескен қазақ. Баласын тал бесікте бөлегенен, ат қойған мағыналы көрегенен. Одан кейін шілде қана тойын жасап, бесіктен әнмен жырмен тербегенен. Одан кейін тұсауын кестірген соң, жас бала жаңа өмірге қаз-қаз басқан. Ар жағын қанат өзің жалғап жібер, мен саған сөз берейін, көп созбастан айып. Асқақтасын ақын әні ұшқынға шағылысып сапылары. Армысың жаны жомарт жайсан халық, болмысы мейірімді батыл әрі. Тегінде телеарнаға тегін емес құрметті қонақтарды шақырады. Сондықтан төріңе кеп төкпелесін ақынның кеудесінде оты бары. Өлең жыр көлдей тұнған көңіліңді теңіздің толқынындай сапырады. Жүзіне көрерменнің жылу көрсем, жырларым жанартаудай атылады. Халқымнан аяйтұғын ештеңем жоқ, сардаламдай көремін сахнаны. Жұртыма жыр арнаудан жалықпаймын, жанымның үзілгенше жапырағы. Қазақтың салт дәстүрін дәл шамалай, сөйлейін ауыр күні арқаламай. Қазағым сарымайдай сақтап келдің, қазаның қар өлеңнің орталамай. Ұл өнерін сағынып қалдалашым, көптен бері айтсын алқаламай. Айтыс көріп мәз болсын әскердегі жалғыз ұлы оралған қартанадай. Қазағым дәстүріне сенем дейді, сондықтан бізге қарай елеңдейді. Бет ашып, құда түсіп, құз ұзатып, керім түспей кереген кеңермейді. Той жасауда қазақтың дәстүрі ғой, ол дәстүр ешқашанда
көнермейді. 20 жылдық мерекең жоспарда тұр, тәуелсіз Қазақстан кемелдейді. Той жайлы де сан түрлі пікірлер бар, біреу шығын ал біреу беделдейді. Халқымның тойшылдығы шын мәнінде салтымның сақталғанын дәлелдейді. Мерейін ақындардың өсірді өлең, айтыстан салт дәстүрдің көшін көрем. Армысың із тілеудей ізет тағын, түйіні оңайлықпен шешілмеген. Байсалды жігіт бола қалыпсың ғой, қыз айттырып келгендей досыңменен. Жастық шақты от дейді, жалын дейді, дұрыс қой жүрек отын өшірмеген. Сыңсу айтқан қыз құсап сызыласын, кәрі қыз боп аттаған кешіргеден. Жайбасар боп кетіпті-ау мына балаң, шабан аттай тұяғы тесілмеген. Теңселіп сахнаға әрең шықты-ау, бала құсап тұсауы кесілмеген. Ер жігіт жүзін көрген жүзек естің, мен саған шошаңдайтын қыз емеспін. Сабырлық дегенім қанымда бар, жігітке тән қасиет ол да дара. Сабырлықтың шын мәнін байқай алмай, ағаттық жасап жүрген болма балай. Қазақтың қарап отсаң тарихында, байқағанға қилы-қилы заман болған. 70 жылда ұмыт бола жаздап біздің, дәстүріміз әйтеуір аман қалған. Бүгін ұрпақ шат көңіл ән қылуда, күллі әлемді куә қып саңғырына. Елбасының елеулі саясаты, дәстүріміз қайтадан жаңғыруда. Дәріптеп бар дәстүрін сақтаған ел, сеніммен болашаққа жол алады. Кешегі күреспенен бүгінгі айтыс, сөзіме анық дәлел бола алады. Ей Алла, кетпесінші сөз десеміз, ермен ел сабақтас қой бір көсеміз. Ата дәстүр салтымыздың арқасында, қазақпыз өзге ұлттан өзгешеміз айы. Бісміллә деп басқанда қадамымды, биікке өрлетейін талабымды. Тәуелсіздік алғалы 20 жыл, Қазақстан өрледі, шаба білді. Кірбің салар кейбірақ жағдайлар бар. Өлеңнен байқаңыздар орамымды. Тақырып ұлттық дәстүр болғаннан соң, неге айтпаймын ұлттық тағамыңды. Немістер иемденіп қазың белім, қаңсытып қойды сенің табағыңды. Қырғыздар көз алартып қымызыңа, оларда көңілімді нала қылды. Қашанғы қалғисың сен оян шелім,
ендеше түр балағыңды, қолыңдағы өз асың бермейтұғын, қасиетің бар шығар бала құрлы.